Ассаламу алейкум, ағайын. Эфирде сұхбат және бүгін біз болашаққа бағдар рухани жаңғыру аясында жүргізіп жатқан жұмыстар туралы әңгіме өрбетпекпіз. Ол үшін студиямызға белгілі Жиһанкез, Бабалар ізімен экспедициясының жетекшісі, Сағадат Нұрмағамбетов атындағы қордың астаналық филиалының директоры Сапар Ысқақұлы Ысқақ мырзаны шақырдық. Сапар Ысқақұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді күні кеше ғана елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев хабар агенттігіне ауқымды сұхбат берген болатында Бурабайдың баурайында. Бұл сұхбатында рухани жаңғыруға қатысты әңгіме өрбіді. Енді өзіңіз білесіз, ол сұхбаттың басында да әуелі тәуелсіздігіміздің ақ таң атқан тұста Қазақстан экономика әуелі, содан кейін бірақ саясат деген қайғыдан ұстанды, қазір рухани жаңғыруға бет бұрыс келе жатырмыз, қолға алдық осыны. Енді осының аясында сізде қанша көп жұмыс атқарып жүрсіз. Әуелі осы сұхбатқа қатысты сіздің пікіріңізді білейік деп едік. Ал енді менің пікірім, елбасының айтқаны бәрі де дұрыс. Шынында да біз егер тек қана политика мен саясат пен экономика ғана қолға алатын болсақ, рухани жағы байлығы қазақтың егер кеш қалатын болса, онда біз түбі өзіміздің мынау егемендігімізді жойып алуымыз мүмкін. Енді қазір дағыз сондай дәуір келіп отыр. Рухани жаңғыру. Мен енді мынау елдің патриоты ретінде осындай өзімнің бір үлесімді қосайын деген мақсатпен былтыр осы жұмысты бастағанбыз. Бабалар ізімен деген проект жасап, оны өзіміз қара жантырып мынау қордың арқасында. Содан былтыр мен 8 шақты елде болдым. Оның ішінде мынау айта кететін мына Индия, Монголия, Венгрия, Франция, оның бір жағындағы Турция, Египет, Қырғызстан, Өзбекстан, басқа елдер. Ал енді биыл бір күрделі сондай бір немен жүрдік жағындай Бабалар ізімен деген проектпен. Мұнда біз 22 елді қамтыдық. Оның ішінде айта кететін мына үлкен Еуропаның елдері, Франция, Италия, Германия, сосын Венгрия, Польша деген сияқты елдер. Оның бір жағында өзіміздің бұрынғы постсоветский деп айтайық елдер, мынау Литва, Украина, Белоруссия, Молдавия, Грузия, Армения, Әзербайжан деген елдер. И оның алдында Қазақстанның 5-6 облысында болдық. Барлығы 67 күн арасында сол әрбір транспортпен жүрдік, бұл автокөлікпен, пойызмен даже жүрдік, самолетпен, ұшақпен. Онда біз бірталай мәлімет жинадық. Біздің бабаларымыздың тұлпарының тұяғының жетпеген жері жоқ екен. Мен соған өзім түгелдей сеніп дәлел алып отырмын. Өйткені мына қараңыз, мен сізге жай ғана мысал ретінде айтайын. Шығыста Жапон аралдары, тынық мұхит. Біздің бабаларымыз 13-ші ғасырда 1370 жылдары Құбылай ханның уақытында, ол Құбылай хан енді күллі Қытайдың күллі жерін түгел біріктіріп Юань деген империя құрған уақытында Кореяны басып алған, одан кейін барып Японияға жағындай үш рет жорық жасаған. Соның бәрін түгел басқарған біздің бабаларымыз екен. Оның ішінде бір қызық нәрсе, бірінші жорықта 30 мың сыртында қол барып, мынау жапондардың оңтүстік аралында басып алған. Одан кейін енді қайтуға сол кезінде бір үлкен дауыл болып, оның атында мынау жапондықтар Құдайға соншама сенген, Құдай құтқарды деп, оның атын цунами деп қойыпты, яғни дауылды. Цунами деген мынау орысша айтқанда божественный ветер деген сондай бір жел, Құдайдың желі деп айтайық. Сол құтқарды деген сондай ұғыммен цунами деп атапты. Ану Франция мен Италияда біздің бабаларымыздың іздері қалған. И қалғанда жай емес, үлкен іздері қалған. Оны мен биыл өзім білгенім. Мынау Италияда Венеция деген қала бар. Венеция қаласында үлкен ұлттық кітапхананың ішінде біздің қолға ұстап көргеніміз Кодекс Куманикс деген бірінші рет 13-ші ғасырда қыпшақ тілінде жазылған кітап. Қыпшақ тілінде, қыпшақ, латын,
и перстінде, фартінде жазған бірінші кітап болған. Ол кітапқа уже 8 жылдың арасы өтті. Венеция қаласында біз арадап жүріп, біздің бабаларымыздың тұрған, көпестердің тұрған кварталына шейін көрдік. Оның ар жағында Ватиканға барған уақытында Ватиканда бізге мынау копия карталарды көрсетті. Өйткені олардың сонда біз жақсы бізге көңіл аударғаны, мен ол жақтан берелді білесіз ғой, мынау алтын адамдардың табылғанын. Сонда табылған 6-шы ғасырдың қобызының көшірмесін алып барып, біз жағы мынау Ватиканның римский, папа римский дейді, соған тапсырдық. Сол арқылы біз жағында яғы копия карталарға, карталарды түсіруге ұсатады. Онда не бар десе жақсы. Онда мынау 15-16 ғасырда біздің болған қазақ хандықтарының шекарасы көрсетілген. Ол кезінде мынау жібек жолымен үлкен Венецияның саудагершілері жүрді. Олар жүрген уақытында құржай жүрген жоқ, олар жағында құпия карталарды салды, жолдарды салды, онда тұрған халықтарды қандай тұрады бәрін түгел жазып отқан. Енді сол карталы қазір Ватиканда бар, Венецияда бар, и бір шеті мынау Францияда бар. Онда да біз жағы таптық 16-17 ғасырда Швецияның бір ғалымының сызған карталарын. Сонда енді жұмыстарды жасап жатырмыз, келесі жылы тағы да 10 шақты елде боламыз. Оның ішіне кіретіні мынау Жапония, Корея, Қытай, Индия, басқа сонда Европа елдері толып жатқан. Сонда барлығы 40-тың сыртында елдерде біздің бабаларымыздың ізі қалған. Дейін соны зерттеу үшін, соны білу үшін, соны өзіміздің жастарға жеткізу үшін биыл осы мынау алдымыздағы сентябрь айында 12-сінде осы болған өзіміздің 22 елден ғалымдар шақырып жатырмыз. Олардың басын қосып Евразия университетінде ғылыми конференция өткіземіз. Одан кейін 14-ші 40 сентябрь, иә, 14-ші 14 мен 18-ші 40-тың арасында дүниежүзілік фестиваль конкурс өткіземіз. Оның өзінде де қазір бізге келеміз деп отқан 40-тың сыртында елдің мүшелері келеміз деп отыр. 5 континенттен. Енді өзіңіз қараңыз, арғы шеті мынау Америка, Латинская Америка, Мексика, мына жағы Япония, Корея, Қытай, мына жағыңыз Индия, Египет, Алжир, Сирия, Европа елдері, мынау жанымыздағы күл елдер, бәрі де сонда ынтығып отыр. Бұл біздің 6-шы фестивалымыз, 6-шы рет. Сондағы мақсат мынау жер жаһандағы, жер жаһанға Қазақстанның тарихын таныстыру паш ету ме? Иә, сонда енді мынау жастарды тәрбиелеу, патриоттық сезімдерін көтеру. Мен кейде бір қынжылып болатын уақыттарым болады. Енді осыдан бір 3-4 жыл бұрын мен Франциядан бір футбольный команда шақырдым. Бізде Париждің өзінде де жүздің сыртында мынау қазақтың отау семинар тұрады. Жүздің сыртында. Солардан мен былтыр осыдан 2-3 жыл бұрын команда шақырған уақытында қазақтың жігіттері келді. 17 адам келді. 12-сі футболист и 5-6-тауы ата-аналары. Сонда осы арада кездесу болды Астанада. Сонда Астана командасының екінші несімен командасымен содан кейін бір мынау журналист СМИ дейді, солардың құрылған футбол еді. Сонда анау әгі үзілісте менен келіп сұрайды анау балалар, ағаны жігіттер не деп жатыр деп түсінбепті. Мен айттым, ой, олар сендерді мақтап жатыр, мынау Парижден келген, Франциядан келген қазақтар қалай жақсы сөйлейді, жақсы ойнайды екен. Бәрі де қазақша сөйлеп жүр ғой. Өмірде Қазақстанда болмаған, Қазақстанда тумаған, Парижде туған, или мына Турцияда тұрған қазақтар бірімен бірі қазақша сөйлеп жүр, ана ойнап жатқан уақытында. Ал біздің жігіттер орысша сөйлеп жүр. И орысша сөйлегенде жай сөйлеп жүрген жоқ, кейде арасында жаңағы бір өрекі сөздер кетіп қалып жатыр орысша. Вот. Соған олар таңдалып жатыр, мыналар не айтып жатыр? Мен айтам, сендерді мақтап жатыр деймін. Ал жақында мына интернетте шықты. Америкадан бір екі турист кепті. Сол жақта әдейі қазақтың тілін үйренген, екі бірімен бір қазақша сөйлеп жүр. Енді осында келген уақытында Экспоның маңайында дейді,
біз ешқандай қазақша сөйлесетін адам таба алмадық дейді. Міне, қазір мен айтып отырған, елбасының айтып отырғаны мысалы, мынау рухани жаңғыру. Бұл ең бірінші бізге қазақтың тілінен басталу керек. Тілін білмеген, өзінің тарихын білмеген, мәдениетін білмеген қазақ өмірде патриот бола алмайды. Оны сіз мың жерден ағылшын үйретіңіз, басқа үйретіңіз. Өзінің тілін білмеген адам никогда еш уақытта мысалы патриот бола алмайды. Мен сізге үш ақ мысал айтайын. Жапондар 95% жапондардың өздерінің тілінен басқа тілді білмейді. Өздерінің тілін біледі, өзінің мәдениетін сақтаған, өздерінің тарихтарын біледі. Міне нағыз патриоттар мысалы жапондар. Екінші, жақында ғана мен мұны Грузияға барып келдім. 25-ке шейінгі жігіттер орысша білмейді, тек қана грузинше сөйлейді. Басқа тілді біледі, ағылшын тілін біледі, грузин тілін біледі. Егер сіз мысалы соған осылай сөйлесеңіз, ағылшынша сөйлейді, не грузинше айтады. Орысша мен айтып едім, мені түсінбеді. Бірақ былай қарасаңыз, Грузияның экономикасы жақсарып келе жатыр, туризм өсіп келе жатыр. Сондай патриоттық сезім оларда өте жоғары. Тағы бір айтатын міне Украина. Украинада болып ел неде Киевте. Көбісі өзінің тілінде сөйлейді, украин тілінде. Мен ертеде 60-шы жылдары мен сонда Киевте оқығам. Киевте институт гражданской авиации деген институт болды. Қазір авиационный университет қылыпты оны. Сонда бардым. Сонда бұрын біз оқып жүрген уақытта бәрі орысша болатын. Енді мен қазір соған барып сөйлесем, бәрі де маған тек украин тілінде сөйлеседі. Міне осы кейінгі мысалы 5-6 жылдың ішіндегі болған өзгерістер көрдіңіз бе? Бізге де сондай бір өзгеріс керек. Вот, өзгеріс керек. Бізге бір сондай бір жаңғыру керек. Вот, соны менімше қазір мынау елбасы дұрыс айтып отыр. Дұрыс айтып. Енді осының барлығы тек сөз болып қалмау керек. Осының бәрі іспен жалғасу керек. Іспен. Егер әрбір қазақ өзі қазақпын, мен Қазақстанның азаматымын, Қазақстан патриотым деген болатын болса, әрқайсысы үлес қосу керек. Бірінші мен айтар едім, бірінші айтам. Үйіңдегі баладан баста. Кішкентай бала туысымен бірінші қазақтың есіне әгі несі балалар бақшасына бер. Одан кейін қазақтың несіне мектебіне бер. Қазақша үйрет, өзің отырып тұрып. Ал содан кейін барып, олар басқа тілді үйренсін. Мынау Жапония тағдырымен пример ғой. Олар 5-ші сыныпқа шейін басқа тілде оқымайды, тек қана жапон тілінде ғана оқиды. Өйткені тіл қалыптасады баланың 12 жасқа шейін. 12 жасқа шейін. Содан кейін барып оны басқа тілді үйренуге болады екен. Қазір қарасаңыз, мысалы Қазақстанда 55-60% қалада тұрады. 40-45% селода тұрады. Селода тұратындар кішкене қазақшаға бейімделген. Ал қаладағылардың барлығы да орысшаға бейімделген, шетелге бейімделген. Оларды қайтадан қайтарып алу үшін қазір уже қиын. Мен айтар едім, біз бір поколение, екі поколение уже жоғалтуға айналдық. Вот. Егер ол бала қазақша ойламаса, қазақша сөйлемесе, ол қалай қазақ болып шығады артынан? Менше кішене бір жастарды, ең болмаса мынау келесі мұны ұрпақта сақтап қалу керек, соларды қазақ қып шығару керек. Сапар Асқақұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Енді міне 15 минуттың ішінде мен бір ғана сауал қойып үлгердім. Дегенмен сіздің осыншалық салиқалы ойларыңызды тыңдап, сөзіңізді бөлмейін деген шешім қабылдадым. Сіздің осындай маңызды ақпараттар бөліскені үшін алғысымды айтамын. Алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп осыншалық. Сізге рахмет, жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін. Рахмет сізге. Бүгін бізде қонақта болған белгілі жиһанкез, Бабалар ізімен экспедициясының жетекшісі Сапар Асқақұлы Ысқақов мырза. Бүгінге осы, көріскенше, күн жақсы.